Еліміздегі шаруашылық жерлерді жалға беру күні кеше шыққан жаңа норма емес. 13 жылдан бері шетелдік инвесторлар қазақ жеріне қаржы салып кәсібін дөңгелетіп келеді. Еліміздегі жер кодексі 2003 жылы қабылданған. Онда шаруашылық телімдерді шетелдік кәсіпкерлерге 10 жылға дейін жалға беру туралы бап бар, дейді алматылық заңгер Жангелді Сүлейменов. Ал 2015 жылы аталған кодекске өзгерту енгізіліп, жалға беру мерзімі 25 жылға дейін ұзартылды. Срок 25 лет появился. Шаруашылық жерлерін 25 жылға дейін шетелдік кәсіпкерлігі жалға беру туралы заң 1 жыл 4 ай бұрын қабылданды. Негізі бұл заң 2003 жылдан бері күшінде. Дау тоғызатындай күні кеше шыққан заң емес. Мұндағы мәселе жердің жалға берілуі емес, жалға беру мерзімінің ұзартылуында. Шаруашылық жерлер мемлекетке табыс әкелуі тиіс. Алматы қалалық адвокаттар алқасының мүшесі Нұрлан Өстемір осылай деп санайды. Елімізде 100 миллион гектардан аса шаруашылық жер бар. Оның тек 1.3% ғана отандық шаруа игеруде. Қалғаны қаңырап бос тұр. У нас очень много земель, которые не используются. Бізде отандық кәсіпкерлер мен шаруалар игер алмай отырған құнарлы жерлер көп. Оларды құрыстағанша жалға берген дұрыс. Себебі шетелдік инвестицияның арқасында республика бюджетіне түсетін қаржы көлемі артады. Менің ойымша бекер тұрғанша табыс әкелгені дұрыс. 50 жыл емес, 25 жылға жалға беріледі. Шетелдік азаматтар мен заңды тұлғалар ауыл шаруашылық жерлерін тек қана 25 жылға дейін жалға алуға құқылы. Тіптен кәсіпорын мен шаруашылық жердегі шетелдік кәсіпкердің үлесі 50%-дан асса да сатып ала алмайды. Шетелдіктер үшін тек қана жалға беріледі. Аршын Кемелжан, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.